қашықтықтан оқыту мұғалімдер үшін де, ата-аналар үшін де үлкен тәжірибе. Төтенше жағдай кезінде қашықтықтан жұмыс істеп жатқан біздің әріптесіміз Самал Қалиқызы Ақсудағы онлайн оқытуды зерттеп көрді. Бүгіннен бастап 4-90 басталды. Оқушылар қашықтықтан оқып жатыр. Бізде бірінші сынып оқушысының ата-анасы ретінде қашықтықтан бірге оқып отырмыз. Таңертең Балапан телеарнасындағы математика мен сауат ашудан сабақ қарадық, онлайн түрде көрдік. Одан бөлек енді мұғаліміміз тапсырмаларды күнделік.kz сайтына салып береді. Бүгінгі тапсырмаларды орындадық, жібердік. Осылайша бүгіннен бастап оқушылар мен ұстаздар арасындағы байланыс ақпараттық коммуникациялық және телекоммуникациялық технологияларды қолдану арқылы жүзеге асады. Сайттан тапсырмалар алынып, жауабы мұғалімге WhatsApp-қа немесе электронды поштасына жіберіледі. Our circumference is still 18 pi. Circumference is still 18 pi. There are people having a conference behind me or something. That's where you might hear that those mumbling voices. Оқушылар үйде ата-аналармен немесе өздері берілген тапсырмаларды орындап, тіпті дене шынықтыру жаттығуларын жасап, бейнеге түсіріп мұғалімдеріне жібереді. Есіміз жалпы қалай? Сізге үйден оқу ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр, өте керемет. Міне анашыммен бірге сабақ қараған өте ұнайды. Елдегі жағдайға байланысты қашықтықтан оқытуға көшуге мәжбүр болдық. Мұның он жақтары да бар. Осыған дейін күнделікті күйбең тірлікте баласын кешкі сағат 6-дан кейін ғана көретін ата-аналар енді осылай балалармен сабақ қарап, олардың немен қызығатынын білетін болады. Самал Қалиқызы, Ертіс Ақпарат, арнайы Ақсу қаласынан.